Беларусь елінің бас шахары Минскіде тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің экономикалық кеңесі қызмет көрсету және өнім сапасы жөндегі байқаудың жеңімпаздарын марапаттады. Мемлекеттік ұйымдар мен жеке компаниялар бақ сынасқан байқауда біздің жерлестерімізде үздіктер қатарынан көрінді. Бұл жолғы байқауда еліміздің кәсіпорындары арасынан халықтық тұтыну тауарларын ұсынған мекеме үздіктер қатарынан көрініп, қазылар алқасының әділ бағасына ие болды. Ал қызмет көрсету аталымы бойынша Лев Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті лауреат атанды. Бұл елімізде осындай аталымға ие болған алғашқы оқу ордасы. Біз тауардың сапасы туралы сөз еткенде оның экономикалық бағытын ғана атаймыз. Дегенмен қызмет көрсету саласы ерекше маңызға ие. Мұндай байқауда жеңімпаз атану арқылы түлектеріміздің білімін тәжірибе жүзінде дәлелдеп береміз. Ал байқауға қатысушылар қандай өлшемдермен бағаланады? Бұл ретте сапалы білім, жоғары технологиялық инновацияны енгізу, энергия мен ресурс үнемділігі, менеджмент саласындағы біліктілік пен әлеуметтік жауапкершілікке баса назар аударылады. Бұдан бөлек ұжымның қарыздарының жоқтығы қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмауы да басты талаптар қатарында. Каждые два года. Екі жылда бір рет өткізілетін бұл байқау тмд елдерінің экономикалық ынтымақтастығын нығайтады. Бүгінде осы бағытта көптеген келісімдер жүзеге асып, экспорт көлемін көбейту басты мәселе. Мысалы, 9 мемлекет арасында еркін сауда аймағы туралы келісімге қол қойылып, іске асырылуда. Қазіргі нарықтық экономика заманында әр адамның кәсіпорынның және елдің деңгейі оның бәсекеге қабілеттілік көрсеткіштерімен сипатталады. Өз кезегінде бәсекеге қабілеттілік көрсеткіштері білім деңгейімен, яғни адам капиталымен анықталады. Дариға Ташенова, Дмитрий Двойнев, Минск.